Алдыңғы видеода біз сөйлесуді істегенбіз. Сіз өзіңіздің бір оқиғаңызды айтып бергенсіз. Telling your own story. Керекті тіркестерді белгілеп жазып алыңыз. I will never forget the first time I дейсіз, ары қарап іс-әрекетті айтасыз. I remember my first мысалға meeting, my first date with my girlfriend деген сияқты қылып айтсаңыз болады. Немесе I remember the first time I went to Singapore, мысал үшін, келесі I was 3 years old at the time, I was 13 years old at the time деп сөйлемдер құрастыра бересіз. I was in Moscow дейсіз, мысал үшін. I was with my family, мысал үшін. I felt very angry because деп ары қарап сөйлем қоссаңыз болады. At first, then, in the end деген кезде бірінен кейін бірін қуып кете беретін жаңағы оқиғаны іс-әрекетті sequence wordтер ғой бұлар. Енді writing қазір жазамыз. Linking ideas in narrative дейді. Narrative деген рассказ, айтып берер кездегі идеяларды байланыстыру дейді. Read what Marcus wrote about his first trip abroad and complete the text below with the phrases 1-9. Мына фразалармен мыналарды толықтырамыз дейді. Мынаны Марко жазған екен. Өзінің шетелге барған туралы. Біріншісіне and қойыпты. Так, біріншісі and I went with 3 friends дейді. Так, қалай болады сонда? The first time I went abroad was when I went to London. It was in the summer holiday about 5 or 6 years ago. And I went with 3 friends. Ол керек мына жерде. Қалғанын қалай болады? Сіздер пауза басып, орындаңыздар, оқып шығыңыздар, және де видеоны артқа жылжытып, мыналарды дұрыс орынға қойып шығыңыздар. Ал пауза басып орындаймыз. Орындадыңыз, Ал енді келесі жаттығуды істеп жүрейік, жауабын бірге айтамыз. Write a story about that you told in the task on page 21 дейді. Use at least 3 linking words. Енді сіз алдыңғы сабақта сіз айтып берген едіңіз. Енді сол айтып бергенін мынау марка ұқсатып жазып беріңіз дейді. Және де байланыстыратын сөздерді қолданыңыз дейді. Кемінде 3-ін қолданыңыз дейді. Ал ол үшін мына жауабын айтайын мен онда. Жауабы A-ға 1 болды, B-ға 6 болды, C-ға 7, D-ға 2, I-ға 9, F-ге 5, G-ға 3, H-ға 8, және де I-ға 4. Қойдыңыз, Енді тура осы секілді қылып, өзіңіздің бір рассказыңызды жазып беріңіз. Пауза басып орындаймыз. Ал енді мына сөздерді қараңыздар. Angry деген ашулы, colorful деген түрлі түсті, electronic деген электроник, электропакет сияқты оны машиналарда болады, оны немесе кез келген нәрсе электр қуатымен істесе, оны электроник дейміз. Expensive қымбат, popular атақты, inventor деген бір нәрсені ойлап тапқан адам, program бұл бағдарлама, білесіздер, или программа, любой кез келген. Так, енді практика жасаймыз. Past simple. Put the following sentences into the past simple. Мына сөйлемдерді past simple'да жазып шығыңыз дейді. Ал пауза қойып орындаймыз. Мысал үшін біріншісі the programs are extremely popular. Present simple, The programs were extremely popular. What? Were-ні қойсақ, мұнда past simple болып шыға келеді. Осылай сөйлемдерді өткен шаққа қойып шығамыз. Жақсы, енді тексереміз. Do you watch television? Бұныкі did you watch television? I take my exams. I took my exams. My brother stays up late. My brother stayed up late. I don't get home until midnight. I didn't get home until midnight. I buy presents for everyone in my family. I bought presents for everyone in my family. We watch a video in the evening. We watched a video in the evening. Иди жалғаным, watchқа. Келесі H. Renate sings beautifully. Renate sang beautifully. Келесі, the match begins at 8:30.
The match began at 8:30. I felt so tired. I felt so tired. Вот. Жақсы. Now, in the time phrases with at, on, in, and zero or zero preposition дейді. Мыналарды қою керек екен. Put the phrases in the box in the correct place in the table дейді. Мұндағы дұрыс қатарға қойып шығасыз. Мысалға, a year ago дегенде ешқандай предлог болмайды. Қалған жерлерде қайсысы болады? Мына сөздерді қойып шығыңыз. Пауза басып орындаймыз. Енді мен жауабын айтайын. At дегенге. At 11 o'clock. On дегенге. On June 18th. On Friday, on afternoon. In 2002, in the 1990s, in the 20th century. Мына жерге a year ago дегенге a minute ago десек те болады. Last night дейміз және last year дейміз. Енді үшінші жаттығу words to describe feelings, сезімдерді білдіретін сөздер дейді. Мысалға, put the letters in bold in the correct order to make words to describe feelings дейді. Сезімдерді білдіретін сөздерді құрастыру үшін мына сөздерді, әріптерді орын-орнына қойсақ сөз шығады. Паузаны басып орындаймыз. Онда болдық, иә? Енді тексереміз. Біріншісі A. Nervous. B. Scared. C. Disappointed. D. Good mood. E. Surprised. F. Worried. G. Bored. H. Excited. I. Embarrassed. Келесі төртінші жаттығу. Төртінші жаттығуда choose the correct alternative. Дұрыс түрді таңдаңыз дейді. Мысалға, бірде I'd like feel дегеннің орнына қояды екен. I'd like to know how people feel about the new plans. Қалған қалай болады? Пауза басып орындаймыз. Жақсы, енді мен жауабын айтамын. Whenever I remember what happened, I always feel sad. C. How are you today? Are you feeling better now? D. Let's rent a video. I don't feel like going out tonight. Kelesi, after eating so much food, I began to feel ill. F. I took a couple of aspirin and an hour later I felt fine. Жақсы, енді бесінші жаттығу. Complete the sentences with and so because, with and so because then or but. Енді мыналарды and so because then but дегенді сөздерді қойып толтырамыз. And деген және so сондықтан, поэтому так деген сияқты. Because поэтому себебі, then одан соң, потом, but no, бірақ дегенді білдіреді. Ал паузаны басып орындаймыз. Орындап болдыңыз ба? Енді тексереміз. A. So. B. Then. C. So. D. But. E. Because. F. And. G. So. H. Because. I. Then. Жақсы. Осымен remember. Look back at the areas you have practiced. Tick the ones you feel confident about. Now try the mini check on page 158 to check what you know. Білгеніңізді тексеріңіз дейді. Оны тексеру үшін сіз жалпы өткен тақырыптарды, видеоларды қайта-қайта көріп жаттығып алсаңыз болады. Осымен сабақ бітті. Сау болыңыздар.